Сәлеметсіздер ме, құрметті қонақтар мен оқырмандар. 2015 жыл ұлттық тарихымызды ұлықтау, бүгінгі биіктерімізді бағалау тұрғысынан мерейлі белестер жылы екенін елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев атап айтты. 1465 жылы атамекенімізде тұңғыш рет Қазақ хандығы атты тәуелсіз мемлекет дүниеге келіп, бүгінгі біртұтас қазақ елінің негізі қаланды. 550 жылдық туралы нақты ұстанымға келу үшін мемлекет 3-4 жыл ішінде көптеген зерделеу жұмыстарын жүргізе келе, көрнекті мемлекет қайраткері ұлы тарихшы Мұхаммед Хайдар Дулатидің «Тарихи Рашиди» атты әлемге әйгілі еңбегінде хижра жыл санауымен берілген нақты датаға тоқталған. Бүгін осыған орай Николай Островский атындағы қалалық кітапхананың қызметкерлері сіздердің назарларыңызға кітапханамыздың қорынан еліміздің өркендеуі мен нығаюына өмірі мен қызметін арнаған көрнекті тарихи тұлғалардың еңбектерінен ұйымдастырылған кітап көрмемізді ұсынамыз. На заре нового тысячелетия, когда Республика Казахстан делала первые шаги на пути независимости, наш президент Нурсултан Назарбаев сказал: «Только книга может научить, как двигаться вперед, как избежать катаклизмов и как взбираться на вершины человечности». Библиотека имени Николая Островского представляет книги о своей стране, ее богатой истории и культуре из первоисточников. А источник знаний – это книга. Сегодня с помощью книг мы раскрываем актуальнейшую тему 550-летие создания Казахского ханства. В 15 веке происходил распад монгольских государств на территории Евразийского континента. И это явилось основополагающим фактором формирования нового этноса и нового политического объединения – Казахское ханство. Первый историк первого казахского государства Мухаммад Хайдар Дулати датирует время появления Казахского ханства – 1465-1466 годы. Мы ссылаемся на источник Тарихи Рашиди, самый значительный исторический и литературный памятник Средневековья. Мухаммед Хайдар Дулати, Тарихи Рашиди. Мухаммед Хайдар Дулати, қоғамдық қоры Тұран баспасы 2003 жыл. Тарихи Рашиди 14-ші ғасырдан 16-ші ғасырдың орта кезеңіне дейін, яғни бірнеше ғасырды қамтитын энциклопедиялық сипаттағы еңбек. Бұл кітаптың жазылу мәдениеті, ғылыми маңызы, тың әрі бізге беймәлім деректерінің молдығы, этнографиялық, этникалық, географиялық, археологиялық мәліметтерінің молдығы, тарихи оқиғаларды, нақты әрі айқын баяндауы, өзіне дейін Тұраннан шыққан тарихи тұлғаларды толық дерлік қамтыған. Тарихи Рашиди ақындық қуат, жазушылық шеберлік пен көркемде айшықты тілмен жазылған мемуарлық туынды. Многие современные исследователи выдвигают другую дату – 1470 год. Основанием для такого утверждения является полная и окончательная перекочевка казахских правителей ханов Кирея и Жанибека со своим народом в Туркестан в 1470 году. В нашу задачу не входит полемизация вокруг этого вопроса, это удел историков. Изучив литературу, представленную на нашей выставке, мы смеем предположить, что дата 1465-66 годы как начало возникновения Казахского ханства, а дата 1470-71 годы – время установления Казахского ханства. Согласитесь, процесс государствостроения не мог быть таким скоротечным. Но именно в этот период Казахское ханство впервые было принято не только в регионе, но и на евразийском пространстве как субъект международного права. Считаем интересным вопрос о политических, этнических процессах, об экономических причинах, приведших к созданию Казахского ханства. Ответ на него мы можем найти в книге «История казахской государственности. Древность и Средневековье». Монографическое исследование Алматы, издательство «Адамар», 2007 год. 2003 жылы
президент Нұрсұлтан Назарбаев мәдени мұра мемлекеттік бағдарламасын жасау жөнінде тапсырма берді. Ұлттық фольклорымыздың басым көпшілігі біртұтас серия түрінде «Бабалар сөзі» деген атаумен 100 том көлемінде жарыққа шығуы бағдарламаның ең ірі жобасы болып табылды. Дегенмен ұлттың рухани байлығын жүйелеп 100 том етіп оқырманға ұсынған мемлекет тек қазақ елі ғана. «Бабалар сөзі» топтамасының 13 томы тарихи жырларға арналған. Сіздер «Бабалар сөзі» жинағына жүгіне отырып, Қазақ хандығының тарихына қатысты қамтылған көптеген мәліметтерді ала аласыздар. Вашему вниманию мы предлагаем учебное пособие «История Казахстана и Центральной Азии», автор Абусеитова и другие, Алматы, Дайкпресс, 2001 год. Бірге кезде еліміздің егемендігі бекіп, іргесі нығайған сайын, оның тарихы мен болашағына деген қызығушылықтар арта түсуде. Кешегі Көгорда ауысында, Дешті Қыпшақ даласында азаттық күресін бастап, тәуелсіздік туын тіккен Қазақ хандығы осы ширек ғасыр уақытта төрт тағанына нық тұрып, төңірегіндегі елдерді санасуға мәжбүр еткен іргелі мемлекет ретінде қалыптасып алды. Қазақ хандығының 550 жылдығы белгілі рудың немесе жердің шарасы емес, бұл бүкіл халықтық шара екенін ұмытпауымыз керек. Мұхтар Мағауиннің «Қазақ тарихының әліппесі» атты кітабы біздің туған халқымыздың дербес ұлттық мемлекеті, арыдағы ғұн ұлысы, түрік қағандығы, берідегі алтын ордадан бастау алатын Қазақ ордасының 400 жылдық тарихын қамтиды. Алғаш рет 1993 жылы жарыққа шыққан Ілияс Есенберлин кейінгі ұрпаққа сонау Шыңғысхан дәуірінен бастап Кенесарға дейін кезеңді қамтып көшпенділер трилогиясын жазып қалдырды. Ілияс Есенберлин, Кахар, Алматы, Атамұра баспасы, 2003 жыл. Кахар романы көшпенділер трилогиясының үшінші кітабы. Роман қазақтың тарихы түгенделіп, ұлттық намысты оятатын қаламгердің шоқтығы туындысы болып табылады. В большой художественной литературе эпоха казахского ханства появилась благодаря Ильясу Есенберлину и его трилогии «Кочевники». Этому казахскому писателю в этом году 100 лет. Являясь талантливым летописцем казахской жизни, он писал высоким художественным слогом историю своего народа. Историю человечества невозможно представить без ее ярких представителей. Своей целеустремленностью, отвагой, талантом они как бы озаряли новый путь, придавая ходу событий новый импульс, ускоряя исторический процесс. Подобными личностями, сыгравшими колоссальную роль в истории казахского общества, стали ханы Кирей и Жанибек. Практически все средневековые авторы не обходят их вниманием, и интерес к ним проявился неспроста. Вольно или невольно, именно они стали инициаторами создания нового государственного образования. А вот книги о них, современных авторов. Турсун Султанов, «Поднятые на белой кашме», Астана, 2006 год. Исторические личности, составители Тагусбаев, Сужикова, Алматы, Китаб, 2007 год. Большой вклад в изучение истории Казахстана внесли русские ученые. Среди них Василий Бартольд и Алексей Левшин. Труды Бартольда были первыми в мировом востоковедении, в которых их история разрабатывалась по первоисточникам. Примером тому является книга Василия Бартольда «Тюрки. 12 лекций по истории турецких народов Средней Азии. Алматы. Жалын. 1993 год». Алексей Левшин – автор одного из первых крупных трудов о казахах. Это описание киргиз-казачьих или киргиз-кайсацких орд и степей под общей редакцией академика Манаша Казыбаева. Алматы, 1996 год. Геродотом казахской истории называл его Шокан Уалихан. Улудала мемлекеттері Адамар баспасы 2006 жыл. Адамар баспасы ұсынып отырған «Ұлы дала мемлекеттері» кітабы танымдық тарихи әдебиеттер қатарынан орын алатыны сөзсіз.
балалар мен ересектерге арналып жазылған бұл көркем суретті туындыда адамзат тарихының әртүрлі кезеңінде Еуразия аумағында өмір сүрген түркі мемлекеттерінің бай тарихы жүйелі әрі әсерлі баяндалады. Бізде ел де бар, жер де бар. Ең бастысы, елбасының сарабдал саясатының арқасында төрткіл дүниеге мүмкіндігін мойындатқан мемлекетіміз бар. Оны сақтау бәріміздің парызымыз. Айтулы даталарды мерекелеуге бағытталған іс-шаралар бір жылмен шектелмей, келесі жылы 2016 жылы Қазақстан Республикасының тәуелсіздігінің 25 жылдығын тойлатуға жалғасын таппақ. Осылайша қазақстандықтар бойында мемлекеттік ой-сана бекиді және егемендігіміздің қуатты тұғырына айналады. Глава главы государства Нұрсұлтана Назарбаева в послании «Нұрлы жол, путь в будущее» о праздновании в 2015 году 550-летия образования Казахского ханства дали огромный импульс научному поиску, вызвали большой общественный резонанс. На страницах газеты «Казахстанская правда» вы ознакомитесь с новыми публикациями директора Института истории государства, доктора исторических наук Буркитбая Алягана, Керейхан и Жанибек хан, основатели Казахского ханства. «Казахстанская правда» за 22 января 2015 год. Литературу, представленную на нашей выставке, вы сможете найти в фонде городской библиотеки имени Николая Островского в разделах «Истории» и «Истории государства и права Казахстана».